Қазіргі кезде әрине мүгедектер мен жетімдерге көп көмек бөлінуде, бірақ та оларға төленетін ақы аз деп ойлаймын. Мен ойымша мемлекет төлейтін жәрдемақылар, әлеуметтік ақылар мүгедектерге жетіспейді. Мемлекет тарапынан бөлініп жатқан мүгедектерін алған жалақылар жеткілікті деп ойлаймын. Өйткені олар өзінің тиесілі нәрселерін, осы өмірге жағдайларын жасайтындай ақшаларын алып жатыр деп ойлаймын. Мүгедектерге берілетін жәрдемақы енді бұл көп деп айтуға болмайды, өйткені ол кісілер барлық жан жақтан өздерінен көмек керек ол кісілерге. Қандай жағынан болсын да бұл кісілерге мысалы мемлекеттің көмегі, жәрдемақысы көпті кетпейді деп ойлаймын. Мүгедектерге жүріп тұруына көмектер жасалсын, автобустарда сондай жарақталған автобустар шықсын деп өзім қалаймын. Қоғамдық көлік орындарында және де ауруханаларда, қоғамдық мәдени орындарда жеңілдіктер қарастырса дейміз. Демалыс орындарын сонда жерлерде жеңілдіктер одан ары қарай жасалса, олардың денсаулықтарына пайдалы деп ойлаймын. Кезектерде болсын, олардың өздерінің талаптары болсын, сол жерлерде ол кісілерге мысалы кезексіз жүргізуге болады. Мүгедектерге арналған әрине олардың кіріп шығуына ыңғайлы ретінде өздері баратын сондай орындар ашылса деп ойлаймын. Сосын тағы да көп спорттық секциялар ашылса. Олардың мәдени ұшақтарға баруын бақылайтын орталықтар және де олардың спортпен айналысуына мүмкіндіктер беретін орталықтар, олардың демалуына, тынығуына, денсаулықтарын бақылайтын орталықтар ашуға болады. Мүгедектерге арналған, мысалы үшін, психологиялық орталықтар ашуға болады. Өздері қандай мүмкіншілікке олар сай, сол мүмкіншіліктеріне байланысты сондай қызмет орындары ашылса, ол шынында да артық болмас еді.